Сағыныш, осы індетпен күресте қазақстандық әйелдердің де үлесі өте қомақты болып отыр. Олардың бірі дәрігерлерді тамақтандырса, енді бірі ауру салдарынан жұмыссыз қалғандарға пана болды. Тағы бірі өз өмірін қатерге тігіп, сәбиіне жарық дүние сыйлады. Мінекей жігер, енді әйелдің қыржан деген тағы бір дәлелі осы, иә? Біз енді бір қолмен әлемді, екінші қолмен бесікті тербетіп жатамыз. Бүгін мінекей елордада Біріккен Ұлттар Ұйымының 75 жылдығы шеңберінде әйелдер COVID-19-ға қарсы күрестің алдыңғы шебінде атты фото көрме басталды. Онда 15 қазақстандық күрескер әйелдің таңғажайып оқиғасы қамтылады. Бірге көрейік. Рахмет сізге, ол мне вот так вот. Это очень приятно, это когда слышишь маленького ребенка, и он тебе говорит, мне кажется, никакие деньги мира ничего не заменит это. Әсел Қаниязова біздің қоғамға не жетіспейтінін жақсы білет. Қарапайым қайырымдылық, бәлкім қарапайымдылық, әрі қайырымдылық. Індет күшіне мінгенде Әсел қасына өзі секілді жанашы жандарды жинап, дәрігерлерге тамақтасыды, әлжуаз отбасыларға көмектесу оның күнделікті ісі. Сейчас говорят, время говорит и испортилось, говорит. Заман өзгерді, уақыт өзгерді дейді. Ештеңе де өзгерген жоқ. Күн атат, солай батат. Жаңбыр жауат. Өзгерген біз, адамдар. Бізге мысқалдай болса да, мейірімділік жетіспейді. Күдігі көп сол күрделі кезеңде бас дәрігердің емдеу ісі жөніндегі орынбасар етіп тағайындағанда Тамара Әбдірованың абдырап қалғаны рас. Бірақ науқастардың көзінен қорқынышты көргенде түйсігімен түсінді. Күресу керек, басқа жол жоқ. Нам поступили пациенты. Бізге өкпесі 100% қабынған 20 науқас келіп түсті. Біз олардың бәрін аман алып қала алмадық әрине. 4 адам қайтыс болды. Ал қалған 16-сын емдеп шығардық. Олардың ішінде 85-тен асқан ақсақал бар. Менің ойымша дәрігердің күші оның махаббатында. Елең алаң шақта қазақстандық әйелдер өздерінің ең басты бақыты сәби сүюден бас тартқан жоқ. Солардың бірі Гүлназ Ақпаева. Өте қиын болды бізде. Тем более қабат кезде әйелдер қайтыс болды, ковид жоқтырды деген кезде. Оны естігеннен кейін батыр әйелдер ковид кезінде босанып, аман есен босанып, сол балаларын дүниеге алып келіп. Бізге індетпен күресу үшін алдыңғы шептегі әйелдер керек. Біріккен Ұлттар Ұйымының тұрақты үйлестірушісі қазақстандық әйелдердің батылдығына бас ет, әрі әркез оларды қолдауға әзір. In the battle against COVID-19, we need women at a decision making. COVID-19-ға қарсы күресте бізге дұрыс шешімдерді қабылдау үшін әйелдердің рөлі маңызды. Бізге әйелдер инфекциясының қайта өршуі, жұмыс күшінің жетіспеушілігі, тіпті әлеуметтік толқудың екінші рет жандануы сияқты ең ауыр сценарийлердің алдын алуға жет. Бізге індетпен күресу үшін әйелдер керек. Бізге алдыңғы шептегі әйелдер керек. Нәзік мықтылық індетпен күрескен 15 қазақстандық әйелдің таңғажайып оқиғасын Мега Силквей сауда орталығында орналасқан көрмеден тамашалаңыз. Гүлжан Марқабаева, қорытынды жаңалықтар.